Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен мен Әйгерім бір жасағаннан керемет болып шығатын, тапсырысқа да жасай беруге болатын пельмени бауырсақтың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ол үшін ең алдымен таза ыдысымызға ерітілген сары майымызды және де оның үстінен суымызды құйып араластырып алатын боламыз. Және де оның үстінен ас содасы менен тұзымызды салып, тағы да жақсылап араластырып алатын боламыз. 10 елештен өткізген ұнымызды сала отырып, қамыр елейтін боламыз. Алғашқысын қасықпенен қоюланғанша, одан кейін қолменен қамыр елейтін боламыз. Қамырымыз қатты да жұмсақ та болмау қажет, орташа қамыр болып шығу қажет. Мен толық рецепті описанияда жазып қалдыратын боламын. Описанияға кіріп көрсеңіздер болады. Қамырымызды жақсылап илеп аламыз. Және де оның бетін жауып қойып қоятын боламыз 5 минутқа. Ал оған дейін біз ішіне салынатын салмасын дайындайтын боламыз. Картошканы қайнатып аламыз. Картошканы осылай майдалап бөлшектерге бөліп алсаңыздар, картошкаларыңыз тез пісетін болады. Дәл видеодағыдай қылып майдалап турап алсаңыздар, картошкаларыңыз тез пісіп, тез дайындалатын болады. Және де оның үстіне тұз салып, су құйып, газымызға қойып қоямыз. Ол дайын болам дегенше, жаңа қамырымызды тағы да 5 минут өткеннен кейін қайырып аламыз. Сонда қамырыңыз жылтырап, әдемі болып шығатын болады. Жақсылап үйілғанша илеп алып, тағы да қойып қоятын боламыз 5-10 минутқа. Енді пиязымызды блендерден өткізіп аламыз. Пиязымызды блендерден өткіздік. Жақсылап. Енді картошкамыздың үстіне салып, тұзын салып, жақсылап вилканың көмегімен есіп шығатын боламыз. Менде картошка езетін болмағандықтан вилканың көмегімен есіп шықтым. Қамырымыз дайын болды. Енді оны 2 бөлікке бөліп, бір бөлігін алып қойып, екінші бөлігін жаятын боламыз. Әсіресе бұл пельмендерді қонақ келген кезде жасап, қонақтың алдына самсамен бірге ұсынсаңыздар да керемет кететін болады. Қамырымызды дөңгелек етіп жақсылап жайып шығып аламыз. Содан кейін осылай еттің қамырын кескендей қылып қойып шығамыз. Және де үстінен майда қылып пельмени бауырсақ етіп бөліп шығатын боламыз. Дәл видеодағыдай етіп майда бөліктерге. Және де оның үстіне қойып қатарластырып барлығын. Достар, каналға тіркелмеген болсаңыздар, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Қамырымызды үстіне қойып шықтық. Енді кесермен пельмениді майдалап етіп кесіп алатын боламыз. Барлығын
осылай жайғастырып салып алдым. Енді осылай және де астына қарай төңкеріп барып түйсеңіздер пельмендеріңіз ажырамайтын болады. Және де әдемі көрінетін болады. Осылай пельмені бауырсақтың барлығын менен түйіп шықтым. Барлық пельмен түйілді. Енді қызып тұрған майға салып, жақсылап бауырсақты пісіргендей етіп, қозғап отырып пісіріп аламыз қызарғанша. Майыңыз міндетті түрде қызып тұру қажет. Қызбай салуға болмайды. Жақсылап қызартып, осылай қып-қызыл етіп қуырып алдық. Пісті. Жесеңіздер өте дәмді. Өйткені құрамында май бар.